Яллы қаласында брифинг өткізіліп, ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысы жарияланды. Қарағанды облысында 16 мамырдан 4 шілдеге дейін 14 мыңнан астам талапкер ұлттық тестілеуден өтті. Тестілеушілердің 94,6% жақсы нәтиже көрсеткен. Мектеп бітірушілер мен ата-аналарды алаңдатқан маңызды мәселе турасында келесі бейнематериалда. Биыл ұлттық бірыңғай тест тапсыруда пәндер саны сұрақ көлемі бойынша айтарлық өзгерістер болған жоқ. Жоғарғы оқу орнына грант иемдену үшін түлектер 2 мәрте тест тапсыру мүмкіндігін пайдаланды. Біздің облыста тестілеу орталықтары Қарағанды, Жезқазған және Балқаш қалаларында орналасты. 16 мамырдан бастап 4 шілдеге дейін Қарағанды облысында 14 мыңнан астам талапкер тестілеуден өткен. Биылғы жыл тест тапсыруға 4 сағат беріліп, талапкерлер 3 міндетті және 2 профильді пән бойынша білім деңгейлерін көрсетті. Тестіленушілердің 94,6% ұлттық бірыңғай тестілеуден жақсы нәтиже көрсетіп, тестілеуден өтті, ол 14,915 адам. Жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуден бас тартқан оқушыларда болды. Ол 833 бала бас тартты тестілеуден. Сонымен қатар 8 түлек ұлттық бірыңғай тестілеуден тапсырудан мүмкіндіктен айырылды. Себебі олар бұзушылық жіберді. 8 түлек тестілеу кезінде зам бұзушылыққа жол берсе, тағы 12 талапкер ережені бұзған үшін назарға ілігіп, олардың тестілеу нәтижесі жойылған. Айта кетейік, биыл ұлттық бірыңғай тестілеу ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін бір компьютер, 2 камера және бір тестіленуші форматында өткен. Сондықтан тестті тапсырушыны қадағалау да, бақылауға да айтарлық екпін салынды. Орталық коммуникациялар қызметінің диалог алаңында жалпы биылғы оқу жылындағы мектеп бітірушілердің білім деңгейіне қатысты ақпарат та ұсынылды. Осы жылы алтын белгіге 312 түлек үміткер болған. Бұл былтырмен салыстырғанда 105 озат оқушыға аз делінді. Бұл санатта 308 түлек алтын белгіні растаған. 4 түлек алгебра, анализ, бастамалары пәні бойынша алтын белгіні растай алмады. Оқудағы олқылықты өтеу мақсатындағы жазғы мектеп іскерлігі де баяндалды. Жазғы мектеп өз жұмысын 26 мамырдан бастап 17 маусым аралығында жүргізілді. Білім беру ұйымдарында білім сапасын арттыру және білімдегі олқылықтардың орнын толтыру мақсатында барлық ниет білдірушілер үшін ата-аналардың өтініші бойынша осы жазғы мектепке қабылданды. Жазғы мектептерде 54123 оқушы өз білімдерін шыңдаған. Ол барлық континент санымен есептегенде 33% құрайды. Жазғы мектептерде әр пән бойынша оқулықтар кеткен тақырыптар бағытында қосымша сабақтар өткізіліпті. Сондай-ақ оқушылар кітап оқуға бейімделу бағытындағы іс-шараларға да қатысқан. Бақыт Кілматова, Николай Шевелев, 5 арна.